Баласуын орталық концерт залында белгілі ақын, жыршы, сазгер Аяз Битпаевты еске алу кеші өтті. Іс-шараға облыс әкімінің бірінші орынбасары Нұржан Календеров, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері Бейбіт Шошабаев, Шу халық театры әсем әуен фольклорлық ансамблі, облыстық дәстүрлі өнер байқауының жүлдегерлері, зиялы қауым өкілдері және көрермендер қатысты. Еске алу кеші Шу халық театрынан театрландырылған қойылыммен басталды. Әрмен қарай Аяз Бетбаевтың ата-бабаларды еске алу, кененге арнау, жұлынған күн, қадірлейік достарды, тәрбие және тағы да басқа термелері орындалды. Аяз ағам, аян ағам, әнжірімнен елес боп, қоян ағам. Кезінде қолына құмғанмен су құйып, ақпадасын алған күміс көмей, жездіңдай Аяз Бетбаев ағамыз кеше ғана өмірден өтті. Аякеңнің біздің қазақ халқына жарпы алталашқа сіңірген еңбегі өте көп. Біздің кешегі жетісу жырларын сақтап қалған осы өңірдегі, кешегі Сүйінбай мен Жамбыл, Кенен ақсақалдардың жырларын сақтап қалған, кейінгі ұрпаққа қалдырған шын таланттың бірі деп ойлаймын. Аякеңнің шығарған толғаулары көп. Кенен ақсақалдың жылдық тойында керемет қазақ елін дүрсілдіріп, Қазақстанның бас ақыны болып соғысының үлкен тойын ашты, жылдық тойының беташарын ашты, өзінің ұстазына өте адал болып кеткен кісі. Кешті Қазақтан ұлттық терме өнерін насихаттау, Аяз Бетбаевтың шығармашылығын дәріптеу, халық арасында ұлттық мұрамызға және рухани құндылықтарымызға деген қызығушылықты арттыру мақсатында облыстық халық шығармашылығы орталығы ұйымдастырды. Ізетпен сізге сәлем беріп тұрмын, ұмытпай ата-баба дәстүр салды. 90 жылдық берекеңіз құтты болсын, тойлаймыз тойыңызды барша халқы. Бізге де бір кезегі жетеді де, осында күтіп отыр барша халқы. Қолға алып домбырамды сөз бастайын, келдіріп тойыңыздың салтанатын. Нұржан Календеров Аяз Бетбаевтың шығармалары тыңдармандармен бірге жасай беретінін айтып, оны насихаттауға үлес қосып жүрген Бейбіт Шошабаевты облысқа сіңірген еңбегі үшін белгісімен марапаттады. Шара соңында облыс әкімінің және Қордай ауданы әкімінің ықылас гүлі ұсынылды. Тахмина Дәлібжан, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.